бір азамат хабарласты, бүкіл кітаптың бәрін тауысқан, мен жасымнан бері осымен айналысып келатым, тарихат мен мағрифаттан бәрінен хабар білем, мен сіздің қасыңызда болуым керек дейді да. Сосын мен оған ескерттім, бол үшін біздің қатарымызда бол үшін сен біздің деңгейге жету керек десем, жоқ дейді, мен сендердің ана топтан бәрін деңгейін артықпын дейді да. Жарайды дейді, олай болса деп мен кешегіні тексерттім сырттай. Тексертсем оның ішінің бәрі балық тұрған, қаншама өзінің өрісі тесілген, әлі қарасаң сенен рухани тұрғыда дәрежесі төмен, сенен төмен. Яғни ол мәсі кимеген, ол арасында жалаңбас жүрген, мен тарихатым болсын, мағрифаттам десін, пірге қол берсін, рухани дәрежесі төмен. Бірақ енді барлық кітапты меңгерген, білім бар, кітап жаздым дейді, кітап тараттым дейді. Сосын тұрып айттым, мына халқыңмен сен, мен қасыма тұрмын, мен сенімен бір дастарханның басында отырмақ деп, сен мен бірге жүре алмаймын сенімен деп, кешір деп. Мен сенімен бірге жүрем. Сен әуелі топтан өт дедім. Сол топ, біздің арамызда топ бар, соған өзің біліміңді тарат, олардан қуат ал, үйрен. Ислам бірлігі деген жан, қазір көбісі мен де мына өзін жоғары бағалап алған, олар бірден кәдімгі менің қасыма келіп, кәдімгі бір керемет болғысы келді, ол болмайды. Ол топтан өту керек. Қазір топта отырған мен әйелдеріміз бар, еркектеріміз бар. Рухани тұрғыда біз біраз жетіліп, жетелік деңгейге шықтық, саналық деңгейге жалғанып жатқандар. Әркім өз түсіне өзі жору қабілетіне келді. Әркім өзінің мына Құран үні деген не? Ол Құран үні дегенді біз енді ғана осы меңгеріп, оны халыққа таратуға соған келе жатырмыз. Құран үні арқылы сен кез келген кітапты, кез келген мейлі ол қандай ғылым болсын, соған сен Құран үні сәйкесің өзің түсініп отырсың, ол жүрегіңде тұрады да. Мынау ақпарат теріс деп. Сен оны оқымасаң да, бір оқып шығаратында мына жер теріс, мына жер бұрыс деген. Яғни сенің ішіңде иман деген онда өлшем тұрады. Иман арқылы сен кез келген ақпарат. Мінекі қазір қазақ халқындағы осы мына Сирияға кетіп жатқан терроризм деген осылардың бәрі неден пайда болды? Біздің имансыздығымыздан пайда болды. Біз балаларымызға иманның қалай алатын оның бәрін құртқан деген масхаб болды. Сендер білім болсаңдар, сендер имансыңдар, сендер мына тура жолға Аллаға жалғанып кел. Енді қазір кешегі арыстан осындай болып жатқан жағдайда неге соны тарихаттар құтқармады? Соның ішінде талай тарихатшылар жүр, неге құтқармады? Өліп кеткендер де баршы мүмкін баласынан. Неге соны масхабшылар дұға жасап соны тоқтатты? Ал бұны біз алдынан ескерттік қой, қырғын болады, қан төгіс болайын деп тұр, қан төгілейін деп тұр деп қайта қайта соны ескерді. Бірақ ол қандай әлде де қауіпсіздігі емес, әлде халық етін бұру керек. Енді қара, енді қазір жағдайда біз сол ел билікті біз көшеге шығып төбелесіп бүйтіп алып тастаймыз десек, сол бізге Қытайға да орысқа да керекпін. Біз жерімізден айтып қарайын деп тұрмыз, бірақ жеріміз міне біздің сол ішкіден әлсіреген, сыртқы көрші мемлекеттерге ол қолайлы, осыны пайдаланайын деп отыр. Бірақ оны осындай өзіңді отаның сату арқылы ел билікті біз өзгертем деген масқаралықта бізге бәрінен де қымбат біздің мінекей өміріміз, осы мына жеріміз, суымыз, мына мейлі сол жерде сені азап көрсең де, сен шынжырлап байлап көрсең де, сен өзің отаныңды, өзің жеріңді мына сатпауың керек қайтып. Соны Құранда айтқан, қашпаңдар, бәрібір істеген жерлеріңді ұсталасыңдар деген. Тағы бір әңгіме шығып жатыр, біздегі мына үлкен кісі бар еді, соған Мәдина Тарбаевамын деп айтты дейді, хабарласты дейді, сендер мен әкемді атын пайдаланып ақша тауып жатсыңдар, қорасыңдар, мен сотқа беремін деп. Соған маған хабарласады, сіз оны ауыстыраса, ол бір сөз ғой, оны ауыстыратын, ауыстыраса мен соны осыны ұзақ уақыт күттім да. Осылар несі, өйткені сол біздің ағылымызда құртқан, сол маңда өзінің әйелі қыздары мінекей жалған. Қазір оны сөгөзді айтқан мен жынды көретін едім, қазір енді 370 еркек сапқа тұрды дейді мінекей. Яғни 370 еркек осы менің өтіп жатқан қалымнан өтеді мінекей. 370 оның еркек пе әйел ме осы қалымнан өтіп жатыр. Бірте бірте біз 3000-ға айналамыз, 30000-ға айналамыз. Сонда ағылды біз қолдан өлтіргені халық өзі түсінетін болады. Бір осындай жағдай, және де көп нәрсе мына дүниеге сатылды.
халықтың зираттан түскен ақшаларын бәрін үй алды, машина алды, қасындағы жерлерін бәрі өздерінің жағдайларын жасап кетті. Ол осы Алла жолында мейлі 50% жұмсағанның өзінде де біз ата жолының көп үлгісін қалатын едік мінекей. Мынау ата жолының кезінде сол қыдыралының жасап кеткен деген қалатын еді да. Осының бәрін істеткізіп еді. Менен соны жасағым келеді да. Сол қыралым марқұм бірге жүрдік қой енді. Соның істелмеген істерін мен жасап кеттім. Мынау ата жолы арқылы жасалған. Мынау ата жолы арқылы мына халықтың осыны өзінің бір ниетімен жиналған ақшасынан осы құрбандықтың сонымен құрылған деген сияқты біз өзі қазақ жерінде осындай белгілер қалдыруымыз керек. Ол қандай болады? Оның бәрін бірте-бірте мен қазіргі жағдайымызға түктеміз де әшейін тек бір шамал ғана топтың жиналған ақшасы соның өзіне осындай болады. Сондықтан мен айттым, мейлі олай болса арыз берген дұрыс. Мен өйткені осыны күтіп жүрмін. Әкелерін қанша ақшаға сатар екен да? Мен сол ақшамен сол не қордың атын сатып алғым келеді мен. Әйелінен, баласынан бағасын қойсын, халықтан жинап береміз мінекей. Мен ол шегініп оған барамын, сотқа берсін. Мен соны сатып алғым келеді мінекей. Енді осыған кеп тірелдік. Айтыңдар, әкелеріңнің атын қаншаға бағалайсыңдар? Миллион ба, қанша миллионға бағалайсыңдар? Бағасын қойыңдар. Мен сатып аламын соны деп. Осыны халыққа да таратып керек.